Қартайған кездегі ең жаман нәрсе бұл өз балаларыңыздың кеңестерін тыңдау. Қария бәріне сенеді, орта жастағы адам бәрінен күмәнданады, жас адам бәрін біледі. Кәрілік деген шаршаудан гөрі демалуға көп уақыт кететін кезең. Жастардың берекесі күш пен сұлулық, шалдардың берекесі ақыл. Жас кезіңде жасаған күнәларыңды қартайған кезде өтейсің. Ең өкініштісі қартаюдың жақындағаны емес, жастық шақтың өтіп бара жатқандығы. Жастар болашақпен, шалдар өткенмен, тек балалар ғана бүгінгі күнмен өмір сүреді. Барлығы ұзақ өмір сүргісі келеді, бірақ қартайғысы келмейді. Уақытын босқа өткізетін адам қалай тез қартайғанын байқамай қалады. Кәріліктің азығы даналық екенін түсініп, жас кезінде кәрілік ас-сусыз қалмайтындай етіп әрекет жаса. Дария құмсыз болмас, қария мұңсыз болмас. Мықты қарт мықты жастан шығады. Атаңа не істесең, алдыңа сол келер. Кәрілік екі көзді қызартады, сүйектің етін сылып ұзартады. Еңкейсең етпетіңнен түсіргендей, батпандап тізе тұсқа тұзартады. Қарттың көңілін ауыртпа, баратын жері жақын. Көршінің көңілін ауыртпа, қонатын жері жақын. Кез келген қарт адамнан сұраңыз, ол қалай өмір сүргенін байқады ма? Ол ешқандай белгіні байқамады. Менің өмірден байқағаным, қарттық пен сақтық қатар келеді екен. Жақсы қартайса жазып қойған қаттай, жаман қартайса бықсып жанған оттай. Қарттың айтқанын істе, жастың тапқанын же. Жас жүрген жер мереке, қарт жүрген жер береке. Қартайған адам нашар көрсе де көпті көреді. Жөтелгені қарттың күлгені. Адамның өзін еңбекке қалдырмағаны, қарттыққа аяғын алдырмағаны. Әкеңе игілік етсең, балаңнан соны күт, қартым. Сақалға ақ түсті, көңілге дақ түсті. Адам қартайса да, көңілі қартаймайды. Жүре берсең, көре бересің, көре берсең, көне бересің. Жастық көкке, кәрілік жерге қаратады. Жаман киім жасты кәрідей етеді, кәріні перідей етеді. Кейінгілерді көріп, қартайғаныңды байқайсың. Жарлылық сені қайтейін, жандай досты жат еттің, кәрілік сені қайтейін, сөйлер сөзге мат еттің. Тарыны берген кісіден көрейін бе, жей алмаған тісімнен көрейін бе. Үлкен иіліп тұрса, кіші үйіріліп тұрады. Сары атаның қадірін ел қыдырған сарт білер, сеңсең тонның қадірін 80-дегі қарт білер. Өтпейтін өмір жоқ, сынбайтын темір жоқ. Жас әкетпей, күш әкетеді. Көңілі қараң жолдасынан айырылады, көп жасаған құрдасынан айырылады. Көлдің аққуы кетіп, қазы қалды, өмірдің көбі кетіп, азы қалды. Жақсы жастан шығады, темір тастан шығады. Су ағады, тас қалады, кәрі кетеді, жас қалады. Кәрі ағаш бұтағымен, кәрі адам ұрпағымен. Жас адамға қате күлкі, кәріге ащы көз жас. Жас жұмыс істейді, кәрі ақыл береді. Жасты тартысқа сал, кәріні айтысқа сал. Кәрінің сөзін қапқа сал, өлгеніңше ырыздығың таусылмайды. Көп жасағаннан сұрама, көпті көргеннен сұра. 50 шылбырдан алды, 60 тізгіннен алды, 70 өре салды, 80 тұсау салды, 90 толқып қалды. Анадан артық дос бар ма? Ашудан жаман қас бар ма? 25-тен жақсы дос бар ма? Қымыздан тәтті ас бар ма? Болар адам 7 жастан бас болар, болмас адам 40-қа келсе де жас болар. 50-іңде ер дана, 50 жылда ел жаңа. Жас кезіңде тандыр нан да тәтті, қартайғанда құймақ та қатты. Ауру аздырады, кәрілік тоздырады. Кәрілік сені қайтейін, сөйлер сөзге мерт еттің. Кәрілік даусыз дерт. Жасыңда қалжың болсаң, қартайғанда мылжың боларсың. Шалды шақыр, асыңа келсін, шалдығыңа күл, басыңа келсін. Адам мен табиғаттың тілдескені, өмірдің үндескені. Өтпейтін өмір жоқ, сынбайтын темір жоқ. Өмір озады, ажар тозады. Бақыттың бос өткені, өміріңнің бос өткені. Өткен өмір, өшкен көмір. Көп жасап күміс болғанша, аз жасап алтын бол. Тәтті өмірдің сұрауы қатты. Көңілі жақсы болғаны, өмір жақсы болғаны. Түстік өмірің болса, кештік мал жина. Өлімнен басқаның ертесі жақсы. Көшемін деп отыныңды тауыспа, өлемін деп азығыңды тауыспа.